открывайте, ничего страшного, такие же дети начинают. Было. Откройте себя. Құрметті оқушылар және олардың ұстаздары, біз ағылшын тіліне дайындық эфирін бастауға дайынбыз. Уважаемые слушатели, мы начинаем прямой эфир по подготовке к Олимпиаде Айқана второй тур по английскому языку. Біздің тікелей эфиріміз екі тілде өтетін болады, қазақша және орысша. Тікелей эфир 24 сағатқа сақталатын болады. Көре алмасаңыздар, біздің YouTube каналымызда жақында ашылатын. Бұл эфир сақталады. Так, бізбен тікелей эфирді өткізетін Ақерке Есенбекова, Rocket Study мектебінің оқытушысы. Эфир с нами проведет Ақерке Есенбекова, преподаватель школы Rocket Study. Сәлеметсіз бе? Бізге жиі қойылатын сұрақтар бар, ағылшын тілінен дайындалу бойынша. Сол сұрақтардың біріншісінен бастайық. Екінші тур қандай форматта болады? Ауызша түрде бола ма, жазбаша түрде бола ма, әлде тест түрінде бола ма? Мен жалпы бірінші тур туралы айтып кетейін. Бірінші турда бізде көбіне белгілейтін сұрақтарды болады, нұсқалармен вариант. Ондайда болды, бірақ бірінші, екінші тапсырма, үшінші, төртінші тапсырма оқу, бесінші, алтыншы тапсырма жазу болды. Ал осы жолы екінші турда 6 тапсырма болады. Үшеуі эссе, жазбаша әртүрлі тақырыпта жазасыз, немесе таблица берілуі мүмкін. Таблицада информация, соны толықтай ашып, 200 сөзде жаз, 100 сөзде жаз деген сияқты болады. Қалған 3 тапсырма оқу, reading. 3 тапсырма сіз текстті оқисыз, сұрақтарға жауап бересіз, жаса деген задание жасайсыз. Ол жерде бірден айтып кетейін, біз берілген форматтарда көбіне сөздің санын кейбір жерде жазған жоқпыз. Неге? Өйткені бірінші турдың өткен результаттарына қарасақ, кейбір студенттер мысалы 100 сөз жаз деген жер 100 сөз жазады, бірақ сол бір сөйлемнің айналасында соны қайталап отыра береді. Ал кейбір студенттер мысалы 50 ғана сөз жазған, бірақ барлық сұрақтарға нақты жауап берген. Бұл жерде біз көбіне сөздің санына емес, көбіне мағынасына, грамматиканы қолдануына қараймыз. Көбіне сол маңызды. Рахмет. Қандай тақырыпта және қанша сұрақ болатынын жаңа айтып кеттіңіз? 6 сұрақ болады, 6 тапсырма болады, және қандай тақырыптарда болады? Тақырыптар жалпы сіздердің өмірдегі көріп жүрген тақырыптарыңыз, мысалы мектеп туралы, өзіңіз туралы айтып беріңіз деуі мүмкін. Немесе біздің еліміздегі бір мейрам туралы жазыңыз деуі мүмкін. Кәдімгі күнделікті кездесетін тақырыптар. Ол жерде ғылыми тақырыптар болмайды. Біз сіздің уровеніңіз. Және осы жерде айтып кетейін, екінші турдың тапсырмалары pre-intermediate уровенде, яғни ағылшын тілінің 3-ші деңгейінде болады. Elementary емес. Бірінші тур бізде elementary болған. Сондықтан elementaryдан көп балл жинаған оқушылар қатысады, сол оқушыларға pre-intermediate уровеніне. Сондықтан pre-intermediate уровеніне сай текст келеді, pre-intermediate уровеніне сай жазылу керексіз. Тексттар әртүрлі тақырыпта келеді, сондықтан оны қазір мен нақты айта алмаймын. Әр нұсқада әртүрлі тақырып. Ол жердегі тақырыптың мағынасы маңызды емес, ең бастысы сіздің оқып түсініп жаттап жасауыңыз. Рахмет. Дайындық материалдарын жалпы қайдан табуға болады дейді? Дайындық материалдар біздің Rocket Study платформасында жалпы reading, мысалы оқу тапсырмасын қалай жасау керек, соған ұқсас материалдар бар, солар жасасаңыз болады. Жалпы бұл жердегі ең маңызды нәрсе эссені қалай жазу немесе оқу тапсырмасын қалай жазу емес, бұл жерде ең басты сіздегі тұрған тапсырма ол грамматиканы дұрыс қолдану. Ең маңызды сол жерде. Рахмет. Эссені жоғары балл алу үшін қалай жазған дұрыс дейді? Эссені жоғары балл алу үшін, мысалы сізге берілген сұраққа толықтай идеяңызды, ойыңызды жинақтап, дұрыс грамматикамен жазу. Қайталап айтып кетем, сөздің саны қатты маңызды емес. Мүмкін кейбір жерлер 100 сөз, 200 сөз жазылып тұрған, чтобы шамалы оқушының жалпы көлемін білу үшін ғана. Бірақ бірінші турдан көрген результаттарға қарап мен соны айта аламын. Кейбір студенттер көп сөйлем жазғанымен бір мағынаны жай айналдырып, әртүрлі синонимдермен айналдырып жаза берген. Ал кейбір студенттер қысқа ғана сөйлем жазған, бірақ нақты барлық сұраққа жауап берген. Сондықтан нақты жауап беру көбірек бізде алады. Мысалы, өз күніңіз туралы айтып беріңіз дегенде. Таңертең осыны жасайын, түсте осыны жасайын, кешке осыны жасайын. Қысқа нұсқа, бірақ ойыңызды толық ашып жазу керексіз. Сіз жаңа эссе туралы айтып кеттіңіздер. Мұнда тек эссе ғана бола ма, немесе тесттің тапсырмалары бола ма деп сұрайды? Тесттің тапсырмасы болмайды. Яғни сізде таңдайтын вариант болмайды.
Мысалы таңдайтын вариант болмайды дегенде, яғни грамматикаға бөлек тапсырмалар, vocabulary деп айтамыз, сөздікке бөлек тапсырмалар болмайды. Бірінші, екінші, үшінші тапсырма ол оқу. 3 текстті оқисыз, жауап бер деген ашық сұрақтар болады, open questions деп айтады ағылшын тілінде. Ашық сұрақтар, мысалы 5 сұрақ, өзің жауап беру керексіз. Бұл жерде грамматика. Одан кейін true false деген болады. Сіздер бірінші турға қатыстыңыздар, білесіздер. Бірінші турда дұрыс емес деген таңдайсыз. Одан кейін 4-ші, 5-ші, 6-ші тапсырма ол тек жазу. Бұл жерде грамматика, vocabularyға арнайы нұсқамен тапсырма жоқ. Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ, ең жиі кездесетін қателіктер қандай болды дейді бірінші турда, және оларды қалай қайталамас үшін не істеу керек? не істеу керек, және не үшін ұпай төмендетілді? Не үшін ұпай төмендетілді? Енді бұны біз бірінші турдың жауабына қарап айта аламыз, результатына қарап. Бірінші турдың тапсырмаларының барлығы elementary уровеньде берілген болады. Яғни ағылшын тілінің 6 уровеньнің екіншісі. Яғни ол сіз 9-10 сыныпта оқитын болсаңыз, сіздің деңгейіңіз одан әлдеқайда жоғары болу керек. Өкінішке орай, оқушылардың көбісінің деңгейі төмен. Оқушылар elementary уровеньдегі тапсырмаларға толық жауап бере алмады. Бұл жердегі ең бірінші проблема оқушылар грамматиканы білмейді. Грамматиканы білмейді, сол деңгейге сай білмейді, сондықтан соған сәйкес жай жаттығуды жасамаған. Ең көп кездесетін, ең бірінші қателік ол грамматиканы дұрыс білмеу. Сондықтан екінші турға дайындалып жатқан студенттер грамматиканы көп қайталаңыздар. Ол ең маңызды грамматика. Грамматиканы білсеңіз, текстті түсінесіз, дұрыс жауап бере аласыз. Грамматиканы жақсы білсеңіз, эссенің тақырыбын түсінесіз, соған жауап бере аласыз. Ең бірінші қателік ол грамматиканы білмеу. Екінші қателік, техникалық шамалы сондай жақтарынан айтатын болсақ, бізде бірінші турда мынандай задание болды, тапсырма, 5-ші тапсырма қателеспесем, Қазақстаннан шыққан бір атақты адам туралы жазыңыз деген. Сол жерде студенттердің жалпы қатысқан студенттердің саны 100% деп алатын болсақ, 10% студент қазақстандық емес шетелдік адамдар туралы жазып кеткен. Бұл не деген сөз? Яғни студенттер берілген тапсырманы дұрыс оқымаған деген сөз. Ол жерде Қазақстан емес, сіздің еліңізден шыққан адам туралы жазып тұр. Мынандай ситуациялар болды. Кейбір студенттер былай жазған: мен қазақстандық әншілерді тыңдамаймын, немесе мен қазақстандық актерларды білмеймін, сондықтан өтініш мен басқа біреу туралы жазайыншы. Ондай кезде әрине біз есептедік. Мұндай болады ғой ситуация. Бірақ кейбір студенттер сразу Анджелина Джоли, Брэд Питт сол туралы жазып кеткен. Оны біз автоматты түрде 0 санаймыз. Неге? Өйткені оқушы тапсырманы дұрыс түсінген жоқ. Түсінген жоқ емес, тапсырманы дұрыс оқыған жоқ. Ондай кезде 0. Екінші, үшінші көп кететін қате. Ол қате емес, енді ол шамалы дұрыс емес нәрсе. Біздің соңғы тапсырма не болды? Біздің соңғы тапсырмада, 5-ші тапсырмада өзің туралы жаз. 5-ші тапсырма Қазақстаннан шыққан бір атақты адам. 6-шы тапсырма өзің туралы эссе жаз. Бір-бірінен көшірген, естеріңізге салып бірден айтып кетейік, тестті тексеретін команда бар. Тестті 2-3 адам ғана бірге отырып тексереді. Яғни біз кімнің қандай тест эссе жазғанын білеміз. Сондықтан бір-бірінен көшіргендер бар. Біз оларды автоматты түрде 0 жазып қойдық. Ол жерде сіздің кімнен көшіргеніңіз туралы да жазылып тұр. Біз оның барлығын білеміз. Кімнен көшірген және Қазақстаннан шыққан атақты адам туралы жаз дегенде, кейбір студенттер өкінішке орай жай Википедияны ашады, сол жерде Қазақстанның бір адам туралы жазған. Біз сондай қателік емес, ол сондай әдейі жазылған жерлерде сіздің қай сайттан көшіргеніңізді жазып қойдық, және кімнен сіздің көшіргеніңізді жазып қойдық. Келесіде біз осы жолы тек сол эссе, сол сіздің көшірген тапсырмаңызға ғана 0 қойдық. Осы жерде бірден айтып кетейік, келесі 2-ші турда, егер сіз интернеттен көшіру, ондай мүмкіндіктің сізде болғанның өзі жаман, бірақ сонда да сіз егер интернетті қолданып көшірсеңіз, немесе қасыңызда отырған қатысушыдан көшірсеңіз, екеуіңіздің де жұмыстарыңыз автоматты түрде 0 болып келеді. Тек сол тапсырма емес, барлық жұмыстарыңызды 0 қыламыз осы жолы. Бірінші турда біз шамалы түсіністікпен қарап, тек сол тапсырма ғана 0 қойдық. Осы жолы 100%, 100%-ға кітапшаңыз 0 болып кетеді. Сондықтан 1, 2, 3 сөйлем көшірсеңіз де автоматты түрде 0 аласыз. Осыны ескеріп кетейік. Өйткені ол өте дұрыс емес.
Рахмет. Енді сіз жаңа жауап бердіңіз, қандай грамматиканы қайталау керек дедіңіз. Қандай сөздер мен сабақтарды қайталаған жөн деп сұрақ қойып жатыр. Қандай сабақтарды қайталаған жөн? Қандай сөздер мен сабақтар? Сіздер ол үшін былай жазсаңыз да болады. Интернетте кез келген жерде ағылшын тілінің, мен айтып өттім, 3-ші деңгей, ол pre-intermediate аталады. Ағылшын тілі 3 деңгейі pre-intermediate. Pre-intermediate уровеньде оқушы қандай грамматиканы білу керек деп Google-ға жазсаңыз, бірден ақпарат шығады. Сондықтан ол жерде қандай грамматика, осы жерден айтып кетейін, көріп жазып алсаңыз да болады. Ол present simple, орысша. Ол present continuous, нағылша. Past simple, present perfect, және кейбір модальді етістіктер can, should, must деген сияқты. Және ең маңызды тақырыптардың бірі past perfect. Осы тақырыптардың айналасында эссе беріледі. Осы тақырыптардың айналасындағы текст та сол деңгейде болады, эссе де сол деңгейде болады. Бұл жерде intermediate, одан кейін қиын уровеньдерде ештеңе алған жоқпыз. Осы уровеньге сай сөз қолдансаңыз, осы уровеньге сай текст жазсаңыз болды. Және қалай дайындалу керек? Жалпы ағылшын тілін, Айқанат тестінің ағылшын тілін жасап жатқан Rocket Study компаниясы. Rocket Study компаниясының сіздерге платформасы, электронды сайты берілді. Сол сайтта біз дайындалам деген студенттерге арнайы сабақтар аштық. Сіз сол тесттен өткіңіз келсе, сіз сол тесттен жақсы балл жинағыңыз келсе, соған сай бізде тапсырмалар бар. Қандай грамматика келетінін сол жерден ақ көре аласыз. Сол платформаға кіріп, сіз кірсеңіз, студент ретінде регистрациядан өтіп кірсеңіз, сол жерде арнайы сабақтар тұрады. Соны ашып жасай бересіз. Сол жерде мысалы эссе жазып тұрады. Эссені жазасыз, жібересіз, ол эссе маған келіп тұрады. Менің личный кабинетіме келеді. Мен тексерем, астына комментарий қалдырамын. Мына жері дұрыс емес, осылай жасау керек деп. Сондықтан сіз 2-ші турға дейін сол тапсырманы менімен дайындалсаңыз болады. Вот сол платформа Rocket Study. Рахмет. Сосын эссеге linking words-ты қосу керек. Соған да плюс баға қоясыздар ма деп сұрап жатыр. Linking words қосу керек. Қосу керек әрине. Мысалы, бұл жерде мысалы эссенің сөйлемдер бір-бірімен байланысты болғаны, бір сөзді мысалы бір жерде мысалы interesting деген сөз қолданған, қызықты. Соны 3-4 рет қайталамағаныңыз, соның басқа синонимдарын қолданғаныңыз әрине әсер етеді. Әрине ол сізге балл береді. Жаңағы бағана айтып өткендей, студенттер 10 сөйлем жазады, бірақ бір сөздің айналасында interesting'ді 4 рет қолданады, мысалы басқа бір сөз тағы 3-4 рет қолданады. Ол уже сіз қайтадан сөз қолданғанға есептемес, сондықтан балл аз аласыз. Бір-бірімен байланыстыратын сөздер, мысалы сосын осылай, одан кейін деген сияқты сөйлем сразу бастап кетпей, бір мағыналы текст жасағаныңыз, ол сіз өзіңізге плюс. Ол кезде сіз автомат түрде алатын баллыңызды аласыз. Мысалы, өткен тапсырмада, өткен бірінші турда көп балл эссеге берілді. Өткен ол жерде ең қиын тапсырма эссе. 2 эссе болды, әрқайсысы 15-15 балдан. Яғни көшірген, интернетте қараған студенттерде автоматты түрде 0 болып кетеді. Яғни сіз 30 балдан айырылып қаласыз бірден. Осы жолда ескеріп кетейік, өйткені эссе көп балл алады. Мүмкін 20 болатын шығар. Біз жалпы басқа пәндерден тікелей эфир өткізген кезде 2-ші турда болатын тапсырмаға ұқсас тапсырма беріңізші деп сұраймыз. Сізден сұрауға бола ма? Бізде енді мен Rocket Study платформасына бар деп айтып кеттім ғой, сол жақтан көрмесеңіз, өйткені тікелей эфирде біз эссені көрсетіп, немесе текстті талқылай алмаймыз, өйткені ол прямой эфир арқылы талқылау ол вообще қиын. Ол кезде көп уақыт кетеді. Сондықтан Rocket Study платформасында арнайы тапсырмалар бар. Соған қарап жасаңыз болады. Rocket Study платформасының адресін айтып жіберіңізші. platform.rocketstudy.kz. Артына біз может Instagramға шығаратын. Жақсы, рахмет. Енді комментарийларға келген сұрақтарды қарастырамыз. Қазірге орысша айтып кетейік, өйткені 63 адамның арасында орысша күтіп отырғандар бар. Мы начинаем прямой эфир на русском языке. Пишите свои вопросы, пожалуйста, на казахском или на русском в комментариях. То, что вот ранее было сказано, мы хотим повторить для русскоязычной аудитории. Напоминаю, что прямой эфир ведет у нас Ахерке Есенбекова, она преподаватель школы Rocket Study. Первый вопрос, который часто нам задают, это в каком формате будет проходить сдача английского языка во втором туре? Окей, ребята, здравствуйте еще раз. У нас на втором туре будут задания, например,
не будут задания как grammar, vocabulary, то есть грамматические задания не будут, например, там, с вариантами, да, то есть A, B, C точно не будет, потому что это легко. Третий уровень английского языка. Там есть определенное количество слов, определенные грамматические темы, которые вы должны знать. Это можете просто в интернете посмотреть, например, можете написать про intermediate, что студент должен знать. Там выходят автоматически грамматические задания, грамматические темы и количество слов. Их, если не ошибаюсь, примерно 1200 примерно так будет. Если вы знаете вот эти слова, грамматические темы, будет, то есть второй тур не будет сложным. Какой формат? Первое, второе, третье задание, они будут текст, там будут тексты, reading text. Вы читаете текст и отвечаете на вопросы. Отвечаете на вопросы, где-то выбираете там true или false, то есть правильно или неправильно. Там будут open questions, это открытые вопросы, вы должны написать точный ответ. Но, ребята, например, когда мы проверяли первый тур, там были такие ответы, например, там стоит вопрос, длинный вопрос, например, там, что этот человек делает по утрам. Там бывает, что там просто человек написал просто одно слово, знаете. То есть, прошу вас, ответим точно с предложением. Например, что этот человек делает? Вы отвечаете, этот человек утром делает вот это. Потому что, когда только предложение, мы можем проверить вашу грамматику. Если вы написали просто какое-то одно слово, да, например, может это и правильно, но мы не сможем проверить вашу грамматику. Поэтому отвечаем на вопросы полностью. Остальные задания это 4 задание, 5 и 6 задание. Там эссе. То есть даются разные темы, например, расскажи о себе, или там, что ты обычно делаешь на каникулах, не знаю. Разные могут быть темы, вы должны просто написать эссе. Естественно, там грамматика, считается грамматика. Грамматика должна быть на уровне pre-intermediate. Это значит, вы должны ответить полностью, и ответы должны быть полноценными, да, скажем так, грамматически. И количество слов, конечно. Это считается, но самое главное, количество слов тоже есть, например, 100 слов, там, 200. Но самое главное, что вы ответили на вопросы точно и ясно. Не надо вот одно предложение повторять там по 100 раз. То есть надо ответить, что все предложения были связаны друг с другом, но чтобы они отвечали на разные вопросы. Где тут пишут, важно ли использовать черновик, чтобы написать эссе? Ответы писать в той же книжке или в черновиках? У вас будет книжка, да, как было до этого. У вас будет книжка, там написано сверху draft. Draft это переводится как черновик. Где у вас драфт, мы не будем это проверять. Можете сразу написать там, где draft. Это черновик, это для вас. Есть, например, первая страница, есть вторая, где написан draft. Вы можете там составлять свои вопросы, ответы и так далее. Потом напишите там, где вот внизу вопросы. Внизу вы отвечаете, это последний ваш ответ. Okay? А где draft написано, вы можете вот для себя использовать. Мы на это не смотрим. Спасибо. Какие темы и какого типа будут задания? Вы уже ответили на вопрос. То есть повторим, что количество заданий будет 6. 3 из них будут reading и 3 из них будут writing. Спасибо. То есть чтение и writing как бы? Написание, да. Как и где найти задания для подготовки? Ребята, у нас есть платформа Rocket Study. Здесь задания, все вот про английский язык, по английскому языку, это тесты, проверка и как готовятся студенты и так далее. Это делает компания Rocket Study, и там у нас есть сайт, вы можете зарегистрироваться, потом у вас откроются сразу разные уроки. Вы можете все уроки открывать, то есть доступ открыли и можете просто до Олимпиады смотреть в любое время. Там есть разные задания, там есть тестовые задания, там есть, например, эссе. То есть эссе вы делаете и отправляете, и эссе приходит к нам в Rocket Study, и преподаватель проверяет,
комментирует и опять отправляет вам. То есть вы видите, где у вас ошибки были, да, потому что преподаватель вам может объяснить, например, вот здесь была такая ошибка. Поэтому можете открыть нашу платформу, это сайт, да, получается. Открываете, выходят у вас уроки, можете готовиться по нашим урокам. А можно, пожалуйста, показать, где именно, потому что здесь в комментариях пишут, там ничего нету. То есть либо люди не там ищут, либо... Там ищут, да. Знаете, у меня платформа преподавателя, у меня личный кабинет преподавателя, у нас не выходит. Ребят, смотрите, я объясню. Где, например, вы открываете Rocket Study, платформу, там, где написано, например, профайл, там, ваше имя, там, еще что-то, внизу есть каталог курсов. Каталог. Там есть курсы, написано курсы. Открывайте, вот там уроки находятся. Сейчас я попробую открыть, если у меня откроется. Потому что у студентов личный кабинет у них по-другому. Спасибо. Пока Ахерке открывает платформу, мы хотим напомнить адрес платформы. Platform.rocketstudy.kz. Можете показать вот это? У меня вот как преподаватель открыто. Так. Ребята, смотрите, вот платформа, это моя платформа, да? Можете мне показать? Здесь вот ваш вот профайл, вот у меня, например, написано ученики, группы и так далее. Вот это вот каталог курсов открываете, у вас находятся здесь уроки, здесь. У вас там внизу ничего нет, скорее всего, потому что у меня это вот платформа преподавателя, у вас будет платформа студента. И где написано курсы, открывайте, там находятся ваши уроки. Спасибо. Уроки, ребята, есть на казахском, есть на русском. Делайте, как вам удобно. Удобно на русском, делаем на русском. Мы проверяем и на русском, отправляем комментарии на русском. На казахском, соответственно, мы комментируем на казахском и все объясняем. Спасибо. Так, как правильно написать эссе, чтобы набрать максимальные баллы? И тут же можете ответить на вопрос, какие ошибки были допущены в прошлых турах и почему баллы снизили. В прошлых турах какие были ошибки? Были такие ошибки, как читинг английский называется. Читинг — это списывание, да? Списывание. Некоторые студенты списывали друг друга, и, например, особенно ошибки такие, да, были там, где были задания по эссе. То есть вы должны были написать про одного человека из Казахстана, значит, это знаменитый человек из Казахстана. Студенты некоторые писали эссе про человека из Америки, еще где-то, то есть откуда-то. И, значит, эти задания, ваши ответы аннулируются автоматически. Почему? Потому что вы инструкцию, то есть задание, читали неправильно или поняли неправильно. Получается, когда у вас будет второй тур, надо читать задание очень, то есть надо смотреть очень внимательно. Что надо делать, то и делаем. Например, пиши эссе о чем-то, например, о себе. Пиши о себе, например. Там написано было на английском так. Write about a famous person from your country. Famous переводится как известный человек. Некоторые студенты подумали, что это как любимый человек, favorite person. Некоторые писали, like my mother, my father, там, my grandmother is a favorite person for me. То есть любимый человек для меня. Это не переводится как любимый, это переводится как известный человек. Поэтому, например, там в основном были ответы, например, про Шон Мендес американские, да, и в основном были K-pop stars, там из Кореи, да, это K-pop. Вот, например, там BTS, там еще что-то. То есть, ребята, это не считается, аннулируется сразу. А вторая ошибка, где было 6-е задание, там надо было написать о себе эссе. Студенты списывали здесь, например, у кого вы списывали, мы оставляли там их имена. Их имена, например, где было 5-е задание, напиши о человеке из Казахстана известного, списывали там Абай Кунамбаев, да, в основном было там Кайрат Нуртас, не знаю. Мы написали, оставили там ссылку, откуда вы это списали. Когда будет второй тур, пожалуйста, не надо так делать. Почему? Потому что, когда до этого мы проверяли первый тур, где были вот такие читинг, люди списывали, мы ставили 0
на 5-е только задание или на 6-е только задание, да, где вы это делали, конечно. Теперь, если вы будете также использовать, да, интернет или там списывать у кого-то, аннулируются все ваши работы, то есть все ответы. У вас будет автоматический результат 0. Об этом думайте, пожалуйста. Спасибо. Это Так ошибка. как правильно написать эссе? Как-то аргументировать полные предложения или как? Как надо писать эссе? Где reading — это чтение, да? Главное, чтобы вы читали правильно, внимательно и ответили на вопросы полностью. Вот это самое главное. Где эссе? Это 4, 5, 6 задание. Вам надо, например, читать инструкцию. Это самая главная задача. Читать инструкцию внимательно и понять, что делать надо. Это самое главное. Второе, когда вы пишете эссе, самое главное, чтобы вы отвечали на вопросы и делали то, что надо делать. Например, скажем, да, мы повторяем опять же, расскажи о себе. Да, что ты делаешь по утрам, что ты делаешь вечером, что ты делаешь в обед и так далее. Вам надо писать прям полностью. Я делаю это, потом я делаю это, да? Кто-то спросил только что linking words. Linking words, например, это вот слова, которые вот прям связывают, да, вот соединяют там вот эти предложения, linking words. То есть вы используете «я делаю это утром», потом делаю это, чтобы эссе, вот текст целый, получился в конце как одно целое просто, как один нормальный текст. Получается, отвечаем, то есть составляем предложения, связанные друг с другом. И используем linking words. И главное для нас, чтобы грамматика была правильная, чтобы грамматика. Если даже у вас очень большой текст, новые там слова, разные слова, да, много, но грамматика неправильная, ну, тогда у вас будет, конечно, там из 20 или из 15 там, балл, там 6-7. Главное, самое главное, это грамматика, чтобы вы могли нормально рассказать. И вот тут, раз уж вы начали про грамматику, расскажите, пожалуйста, то, что вы говорили на казахском, какие времена надо повторить и какие темы, слова будут использовать. Окей, ребята, здесь знать грамматику очень важно, потому что если вы знаете грамматику хорошо, вы будете понимать текст. И эссе тоже, да, когда вы пишете, вы должны написать эссе на уровне pre-intermediate. Это значит, вы должны знать такие грамматические темы, как present simple, это, естественно, на английском начинается с present simple, да? Вы должны хорошо знать present continuous, past simple, present perfect и modal verbs. Это модальные глаголы, как can, could, should, must, там, have to и так далее. И последняя тема — это past perfect. Past perfect. Это очень сложная тема, конечно, но это последняя. Может быть, будут задания на past perfect, может и не будут. Но вы, конечно, когда вы пишете эссе, вы должны это использовать. Мы смотрим на грамматику очень сильно. Спасибо большое. И покажите один пример задания. Вот тут можете повторить, что вот адрес платформы, что они там в платформе могут найти. Ребята, где вот платформа, вы можете открыть задание, и там еще есть урок IELTS. Там написано IELTS. Студенты, которые будут участвовать на втором туре, у них, я надеюсь, что у них уровень pre-intermediate. Если у вас уровень pre-intermediate, вы можете открыть каталог курсов, и там есть третий урок, ну, по папкам стоят они все. Третий урок называется IELTS. Где IELTS, там есть и writing, да, повторюсь, ребята, где есть урок IELTS у нас на сайте, платформа rocketstudy.kz, есть третий урок, третья папка называется IELTS Lessons. Можете там открыть, читать reading, читать writing. У нас там все написано на английском, у нас все там написано, как писать эссе, как читать текст правильно и так далее. Там есть разные примеры, можете читать. Там есть эссе, например, как писать эссе, там есть примеры. Вот так надо писать эссе, например. Вот откройте IELTS уроки и смотрите там, где там. Так, какой был вопрос? Вопрос был, покажите один пример задания. Один пример сейчас, у нас же сейчас прямой эфир, мы не можем сейчас показать
эссе и рассказать, как это пишется, и так далее, потому что это очень долго. Поэтому мы оставили там эссе и чтение про reading text, как это делается, как это пишется. Поэтому можете открыть, еще раз скажу, каталог курсов, платформа Rocket Study, каталог курсов, третья папка IELTS Lessons, открывайте, там есть разные темы. Где написано reading, откройте reading и послушайте, там есть видео, и там есть письменный вариант тоже, как читать текст и как писать эссе. Спасибо большое. Мы свои стандартные вопросы закончили. Судя по комментариям, многие люди хотят именно услышать повторно про эссе. То есть, может, им что-то стало непонятно. Да? То есть мы начнем с того, что из 6, в основном это тест, точнее про эссе. В основном задают вопросы, какие темы будут и так далее. То есть мы повторяемся, что будут 6 заданий. Из 6 заданий 3 из них будут о том, чтобы вы написали эссе на определенные темы. Темы будут разные. Это вот, но, ребята, скажу сразу, повседневные, вот, например, темы, да? Повседневные, например, что ты делаешь, например, расскажи о себе, расскажи о ком-то, например, holidays, да, то есть праздники, там люди как празднуют в Казахстане праздники. Вы же можете ответить на этот вопрос, да, на это задание. Вот такие, то есть научных текстов там не будут. То есть научные, такие сложные, про физику, математику, там еще что-то, не будет ничего. То есть каждодневные темы, которые встречаются у вас в жизни. Все, вот как празднуете Новый год, например. Например, вы учитесь в школе, что вы делаете там летом, да? Вот так, просто надо ответить на вот эти, то есть надо делать задание. Например, напиши эссе о себе. Вы пишете эссе о себе. Например, вы говорите: меня зовут Амиркия, мне 15 лет, да? Я учусь в школе в 9 классе. У меня в школе, в классе 20 студентов, да, учеников. И еще у меня есть такие-то предметы. Но больше всего мне нравится математика. Поэтому, так как я хорошо знаю математику, я хочу поступить в университет, в Америку на физико-математика, например. У меня есть мама и папа. Я в семье один только. Вот, например, я утром встаю в 7 утра и завтракаю и иду в школу. После школы у меня каждый день по 6-7 уроков. После школы я возвращаюсь домой, обедаю, потом учу, делаю домашние задания, потом делаю уборку, потом вечером у меня курсы по английскому языку, или у меня тайквондо вечером. Вот так просто рассказывайте по порядку. Ясно. Спасибо большое. А у вас есть что добавить нашим ученикам? Может, какая-то просьба или какой-то, скажем, дополнительный совет? Дополнительные советы, вообще это то, что мы рассказали уже, да, почти полчаса, это, ребята, заключение, да, скажем так, это чтобы хорошо сделать вот эти все задания, чтобы вам было не тяжело, вам надо что надо делать? Вам надо сейчас готовиться у нас на платформе. У нас есть платформа, открывайте платформу, готовитесь. Если у вас какие-то вопросы, например, да, в платформе, например, есть, когда вы делаете задание, что-то не поняли, внизу эссе можете написать ваш вопрос. Например, мы ответим на все ваши вопросы. То есть готовитесь, и вы должны знать, что второй эссе, второй тур. Уровень второго тура по английскому языку будет pre-intermediate. То есть эссе на уровне pre-intermediate и тексты на уровне pre-intermediate. И все, надо открыть платформу, готовиться по платформе, и все. Спасибо большое за ваше время и за ваши вопросы. Для тех людей, кто не может зарегистрироваться на платформу, мы напоминаем, что сейчас регистрация закрыта. Вот, вы можете зайти на сайт ayqanat.kz,
те, кто зарегистрировался, да, и ввести свои данные, вас автоматически перекидывает на платформу rocketstudy.kz. Или же, если вы хотите сразу зайти на платформу Rocket Study, тогда вводите platform.rocketstudy.kz. Спасибо большое. Мы завершаем наш прямой эфир. Хорошо, до свидания.